Сәлем достар, қос жастық құрағын тігудің 3-ші бөлімін бастаймыз. Тігіп алған құрақтың өлшемі 29-86 см болып шықты. Енді осының ұзындығы бойынша, яғни 86 см етіп, екі жолақты қиып аламыз. Ені 8 см етіп, осы құрақтың жоғарғы және төменгі жағына тігіп шығамыз. Құрақтағы біркелкілікті сақтау үшін осылай 8 см етіп алдым, яғни алдында тігіп алған жол құрақтың енімен бірдей болды. Міне тігіп шықтық. Енді қазір екі жағына мата жолақтарын тігетін боламыз. Оны есептеу үшін мен сіздерге жазып көрсетейін. Бізде жастықтың ұзындығы 110 см болу керек. Ал мынау тіккен құрақтың ұзындығы 86 см болды. Енді қазір қанша сантиметр жетпейтінін өлшейміз. Ол үшін 110 сантиметрден біз құрақтың ұзындығын алып тастаймыз. Мұнда бізде 86 шыққан еді, оның 2 сантиметрі тігіске кетеді. Сонда бізде 84 сантиметр қалады. Енді осы 110 сантиметрден 84 сантиметрді алып тастаймыз. Бізде 26 сантиметр қалды. Яғни бізге тағы да 26 сантиметр жетпейді жастықтың ұзындығына. Енді осы 26 сантиметрді екіге бөлеміз. Яғни біз ол жолақтарды осы тігіп алған құрақтың оң жағына және сол жағына, яғни екі жағына тігетін боламыз. Яғни 13 сантиметрден оң жағына 13 сантиметр және сол жағына 13 сантиметр жетпейді. Енді біз екі түстен тігеміз. Сол үшін біз осы 13 сантиметрді тағы да екіге бөлеміз, яғни екі түске бөлеміз. Сонда бізде 6,5 сантиметр шығады. Қазір жолақтардың ені 6,5 сантиметр болу керек. Тігіске 2 сантиметрді қосамыз. Сонда жолақтың ені 8,5 сантиметр болады. Яғни осы тігіп алған құрақтың бір жағына 8,5 сантиметрден екі түрлі түсті мата жолақтарын қиып аламыз. Біз оны жол құрақтың түсіндегі күлгін және жасыл түстен аламыз. Ал енді осы жолақтың ұзындығы біздің тігіп алған құрақтың енімен бірдей болады. Яғни мына жер бізде 41 сантиметр. Сонда жолақтың ұзындығы 41 сантиметр болады. Ал ені 8,5 сантиметр болады. Демек біз екі түстен қиып аламыз осы өлшем бойынша. Міне екі жасыл, екі күлгін түсті қиып алдым біздің есептеген өлшем бойынша. Біз оны мынадай түрде қойып тігетін боламыз. Бірінші жасыл түсті қоямыз, сосын күлгін түсті қойып, бір-бірімен қосып тігіп шығамыз. Міне жолақтарды құрақтың екі жағына қосып тігіп шықтым. Енді қалған бөлігіне перкаль матасын пайдаланамын. 100% мақта матасы, сапасы өте жақсы. Бұның өлшемі 112-де 48 сантиметр. Осы перкаль матасынан екі бөлігін қиып аламын осы өлшемде. Және осы құрақтың екі жағына тігіп шығамыз ұзына күйінде. Міне тігіп шықтым. Енді қазір осыларды бір-біріне қосып тігіп шығу керек. Ол үшін тігіп алған кезде жастық осылай тұрады, құрақ бір жағында тұрады, бас жағында.
Енді бұларды қосып тігу үшін теріс бетіне аударамыз. Оң бетіне аудару үшін мына жерін ашық қалдырамыз және қалғандарын тігіп шығамыз. Мына жерде мына ақ сызықтың бойымен бірдей етіп тігісті жүргіземін. Және мына екінші жағын тіккен кезде біз мына перкаль матасының мына бұрыш жағынан бастап тігетін боламыз. Құрақ жағынан бастамаймыз, ол кезде қисық болып қалуы мүмкін. Мына бұрышынан бастап тігеміз. Міне тігіп шықтық, айналдырып. Мына жерін ашық қалдырдық, оң бетіне аударамыз. Міне жастықтың оң бетіне аудардық. Бізде жастықтың тысы дайын болды. Жаңағы ашық қалдырған жерді сосын ішін толтырғаннан кейін, ішіне толтырғыш салғаннан кейін қолмен тігіп шығамыз. Сонымен қос жастықтың мастер-классы аяқталды. Сіздермен болған мен Жадыра Шералықызы. Ұнаса лайк басыңыз, комментарий қалдырыңыз. Назарларыңызға рахмет, аман сау болыңыздар.